Пәкістанда мыңдаған адам ереуілге шықты. Олар НАТО-ның Ауғанстандағы әскеріне арналған жүктері ел аумағы арқылы жеткізілетініне наразылық білдірген. Бүгін жергілікті парламент шетел көліктеріне шекараны қайта ашу туралы мәселені талқылауы тиіс. Естеріңізге сала кетсек, Пәкістан үкіметі қараша айында солтүстік альянс күштеріне азық-түлік, дәрі-дәрмек пен түрлі заттарды тасымалдайтын машиналар үшін өз шекарасын жапқанды. Осыған жауап ретінде американдықтар аймақты әуеден бомбалап 24 пәкістандық сарбазды мерт қылды. Вашингтон бұл оқиғаға байланысты өкініш білдіргенімен ресми түрде кешірім сұраған жоқ.